күн кеше ғана маған бір ауызашарға барған кезде бір жақсы бір сұрақ қойды да, маған ұнады. Жалпы қазіргі әйелдерге, қиналып жүрген әйелдерге не айтар едіңіз деп. Мен сонда айтамын да, Японияда кинсуги деген философия бар. Кинсуги деген ол сынған ыдыстарды, мысалы ваза болсын, кесе болсын, чайник болсын, сол сынықтардың барлығын реттейді екен де, бәрін біріктіріп, арасын алтын түсті клеймен жабыстырады екен. И сол ыдыс өте құнды, өте қымбат бағада сатылады екен. И бұл философия кинсуги деп аталады екен. Бұл философияның мәні, яғни бүтін адам болмайды. Яғни Алла тағала бір адамды жаратты өмірге, бірақ ол ешқандай қиындық көрмейді, ол ешқашан қиналмайды деген сөз емес те. Яғни Алла тағала оны өзінің, қалай айтсам екен енді, өзінің даналығымен, сондай бір сынақтарға салады, өмірде бір қиындықтар болады. Сол кезде адам сынат бөлшектенеді. Бірақ та сол сынақтарды егер адам ол бір қиындық, бір жаңағыдай қабылдамай, ренжіп, бұндай болмау керек еді, бұл әділетсіздік деп қабылдайтын болса, ол адам әлбетте өспейді. Енді сол қиындықтардың барлығын, жиынтығын былай жинақтап келіп, сол сынақтардан бір әдемілеп тұрып сабақ алып түсінген кезде, егер ана жерде соны бүйтпегенде, бәлкім анадам мен ренжітпеген кезде, мен бәлкім адамдардың сондай болатын білмес едім, бәлкім мен розовый очкимен өмір сүрер едім, бәлкім я бы так и ходила бы очарованная, пока меня не разочаровали, Мысалы біз көбінесе обида деген неден туады? Разочарованиеден туады ғой. Мен мынандай деп ойладым, бұл адам мені ренжітпейді деп ойладым, бұл адам мен ойлағандай болады деп ойладым, а он меня взял и разочаровал. Негізі разочарование деген сөздің мағынасы қандай? Разочароваться. То есть я была очарованной, вот теперь я разочаровалась. Понимаете? То есть бір бүйтіп әсірелеп жүрген, құдайдай көріп жүрген дүниеңнен көңіліңнің қалуы, ол не? Көзіндегі розовый очкидің шешілуі. Көбінесе байқайсыздар ма, қыздар, адамдар өседі, есейеді, ақылды болады, даналыққа келеді қай кезде, когда именно разочаровывается. Разочаровывается бір ең жақын адамынан, в мире, білмеймін, басқа бірдемеден, кейде өзінен разочароваться етіп жатады. Сол кезде ол не істейді? Бәрібір де бір сатыға есейеді. Енді біздің өмірімізді сол философияға салатын болсақ, біздің до этого көрген қиындықтарымыздың барлығы, егер де біз дұрыс сабақ алған болсақ, бізді бір сондай бір керемет, бір ешкімге ұқсамайтын, бір сондай бір туындыға айналдырған, бір произведение кинсуги дейді ғой. Жаңағы қараңыздар, сол кинсуги. Вот представьте, сынбаған кеселер барлығы бірдей, да? И ол қарайсың, барлығы бірдей, бір-бірінен не отличается? Скучно, да? А теперь представьте, сол, мысалы, 5 кесе болса, 5 кесені сындырыпсыз, соны жаңағыдай желімдедіңіз. И бір-біріне ұқсамайтын болады ғой, И біздің ерекшелігіміз сода екен де. Әркімнің өзінің қиындығы болды, әркімнің өзінің сынағы болды, әркім сол сынақтан өзінше сабақ алды, әркім бір өнер туындысы болды. Егер де біз өзіміздің сынақтарымызды осылай қабылдайтын болсақ, онда біз ең бақытты адамдар боламыз. Біздің өмірге деген құлшынысымыз артатын болады. Біз кез келген сынақтан сабақ алуға тырысатын боламыз. Және де өткенімізге де ренішті жіберетін боламыз. Бүгінгі эфирде мен, қыздар, осыны айтқым келген. Әрбіріміз сондай бір сынған, бірақ әдемілеп тұрып, жаңағыдай алтын желіммен біріктірілген кесеміз. Егер сіздер соны түсіне білсеңіздер, соны қабылдай білсеңіздер, біз айтамыз не үшін деп, бірақ өміріміздің соңында түсінеміз не үшін болғанын. Осы үшін екен ғой деп. И сол нәрсе бізді даналыққа келеді. Ал егер де біз каждый сынағымызға ренжіп, қабылдамай, елдерді кінәлай беретін болсақ, бізден ешқандай өнер туындысы шықпайды. Эфирді сақтаймын, қыздар.